Армысыз неге солай бағдарламасының көрермендері. Студияда Айгерім Таубай. Бүгін бізде қонақта Әуезов атындағы драма театрдың актрисасы, кино актрисасы Зарина Кармен. Зарина, қош келдіңіз. Қош көрдік, рахмет. Көңіл-күйіңіз қалай? Көңіл-күйім жақсы. Демалыстың алдында көңіл-күй қалай болады, жақсы болады. Жалпы осы шығармашылық адамдарды көңіл-күй билей ме, жоқ әлде сіз көңіл-күйді билейсіз бе? Өзіңіздің сахнада көңіліңіз толмаған кезде өзіңізге бір жақындарыңыздан барып өшіңізді алатын кездер бола ма? Енді ол өнер адамда ғана емес, бүкіл адамзатта солай деп ойлаймын. Мені көңіл-күй билейді, мен сондай адаммын. Өзімнің көңіл-күйім болмаса, оны әдеттегідей енді жеңуге тырысам, бар мүмкіндігімше, бірақ ол қиын, қиын мен үшін. Алматыда туылғаннан кейін ба бірде күліп, бірде жылай саламын. Алматының ауа райы сияқты, құбылмалымын. Осы сіздің балалығыңыз жайында айтсақ, бір ауыз қазақша білмейтін қаланың қызы қазақшаға қалай судай болып шықты? Иә, ол рас енді. Мен енді оны жаңағыдай мақтан тұтып жатқаным жоқ. Орысша өстім. Енді ол кездегі заман сондай болды шыны керек. Біздің әкешеміз сондай өсті. Совет өкіметі дейді ғой, сондай бір заман болды. Менің мысалы араласатын достарының барлығы орыс болды, оның ішінде татар болды. Біз ұлт дегенді білмейтін, біз мен қазақпын, сен татарсың деген. Ол біздің мысалы аулада ондай нәрсе болған жоқ. Сондықтан бәрімізге ортақ тіл орыс тілі болды. Мен енді өнерге келмесем, бәлкім мүлдем қазақша білмейтін бе едім, кім білет, бірақ енді Алланың өзінің бұйрығы өнерге келіп, академияға түскеннен кейін, колледжге түскеннен кейін, мұғалімдерінің арқасында мен осындай қазақ тілін жетік меңгерген қазақ болып шықтым. Ал қазір осы қазақ тілін үйренгісі келетіндерге, қазақша сіз секілді әдемі сөйлегісі келетіндерге не ұсынар едіңіз? Енді ол ең біріншіден адамның өзінің пейілі болу керек. Тіл оқиымын деген пейілін болса, ол қазақ тілі болмасын, қай тілі болмасын, саған бәрі қолынан келетті бөлейдің. Өйткені адамның мүмкіндігі, адамның мүмкіншілігі ол орасан зор. Сондықтан ең алдымен өзіңнің ортаңды өзгертуін керек. Ол қазақша сөйлейтін, жақсы сөйлейтін адамдармен көп байланыста болуың керексің, көп сөйлесуің керексің. Ол бір болса, ол тілдің жаңағыдай жаттығуы болса, екіншіден сөз байлығыңды көбейту үшін әрине кітап оқу керек. Енді өнер жағына бет бұратын болса, сіз театр және кино актрисасысыз. Мамандығымыз ондай. Мамандығыңыз солай, иә. Осы біздің еліміздегі, яғни Қазақстандағы театрдың кемшілігі қандай, кино өнеріндегі, кинодағы кемшіліктер жайында айтып берсеңіз. Мен енді кемшілік деген енді бізде жетеді ғой, оны мен де айтпасам да, сіз де сұрамасаңыз да бәрі біледі оны. Бірақ біз енді тай-тай басып келе жатқан баламыз шыны керек. Бұл енді өзіміздің жеке меншік Қазақстан, тәуелсіз Қазақстан ретінде. Сондықтан біздің қазіргі кино индустрияның дамуы, театр жаңағыдай өнерінің өркендеуі, ол барлығы бірте-бірте келе жатқан нәрсе. Сондықтан оның кемшілігін айтып, аяқтан шалудың қажеті жоқ деп ойлаймын мен өз басым. Әрине айтып жатады жаңағыдай комедия көп түсіріп жатыр, өйткені оны халық жақсы көреді, оны халық жақсы қабылдайды деген сияқты. Театрда да сондай баяғы заманның театры, әлі сол театр, бұлай сөйлейтін әртістер деген сияқты. Бірақ енді заман өзгеріп жатыр шыны керек, сондықтан қазіргі әртістердің талғамы, оқу мысалы программасы ол да өзгеріп жатыр, мұғалімдердің барлығы шетелден дәріс алып жатыр деген сияқты, барлығы болмаса да енді бірең сараңы ол да болса жақсы бір серпіл салып келеді біздің өнерге. Сондықтан мен ойлаймын, кемшілікті айтудың қажеті жоқ, қайта оның артықшылығын айтқанымыз жөн болар деп ойлаймын өз басым. Ал осы театрға бет бұрдық қой енді. Сіздің жұмыс істеп жатқаныңызға театрда неше жыл болды? 8 жыл болды. 8 жыл. 8 жыл ішінде осы бір рөлге таласып, әріптестеріңізбен бір бәсекелестікке түсіп қалған кездеріңіз болды ма? Жалпы театрға тән бе ол нәрсе?
бәсеке деген өте жақсы нәрсе, жақсы ұғымда болса, өнерде бәсеке керек. Өйткені өзім тойып, жаңағыдай семіріп жүрген, ол өнер емес, ол адам одан шыңдалмайды. Және де біздің театрда әрдайым екі құрамнан береді. Мысалы, бір спектакль алайық, бір рөлді екі құрамда береді. Ол екі құрам, бірінші қосалқы құрам, бірінші бас құрам деген мәселе емес. Ол мысалы, бірінші құрам ертең күні екінші құрам ойнайды. Оның жаңағыдай заңдары, оның құқықтары бірдей спектакльге деген. Сондықтан кейбір кезде өзің жаңағыдай репетиция жасап жатқан кезде, екінші құрамды көрген кезде, олар сенен озып жатқанын көрсең, әрине оған талпынасың. Ол театрда да болады ондай нәрсе. Бірақ ол жаңағыдай таласып, бет жылысып, менің рөлім деп емес. Ол әдемі бір өнердегі әдемі бәсеке. Қалып қоймасам екен, одан жақсы жасасам екен, мен бүгін 4 находка алып келдім, сен не алып келдің деген сияқты. Сондай бір әдемі бәсеке болады, ол болу керек деп ойлаймын. Бәсеке арқылы өсесіздер жалпы бір-біріңізбен. Бәсекелесе жүріп оған тек талпынасың, оған тырысасың, жаңағыдай муза іздей бастайсың, кино көресің, кітап оқисың, журнал, басқа театрларға барасың, қандай қызығырақ көрсетсем екен, рөлімді қалай байытсам екен деген сияқты қайталанбау керек қой. Жалпы өзіңізге ұнамайтын рөлдерді ұсынса, ойнайсыз ба? Әрине ойнаймын. Ойнап та жүрмін. Қандай рөлдер бар өзіңізге ұнайтын? Айта алмаймын. Өкінішке орай ол менің ішімде қалсыншы ол нәрсе. Бірақ болады. Менің жаныма, бәлкім менің жаныма жақын емес нәрселер болады әрине. Бірақ мен одан кәсіби маман ретінде бас тарта алмаймын. Өкінішке орай, өйткені ол менің жұмысым. Мен оны жасауым керекпін. Және менің ағайым да солай оқытты. Сен ең алдымен өзіңнің роліңнің адвокаты бол, содан кейін прокуроры бол. Сондықтан әрбір рольді өзіме ұнамайтын да болсын, ақтап алуға тырысам. Әрине тырысам, бірақ іште түф деген нәрсе тұрады енді бәрібір. Шынымен сондай нәрсе бар. Осы өнермен өмірді шатастырып алатын кездеріңіз бола ма? Образдан шыға алмай. Жоқ, менде ондай болмайды, және мен ондай адамдар түсіне алмаймын. Шыны керек, сіз мен образға кіренде дейді мысалы кейбір әртістеріміз, бәлкім менің профессионалдық деңгейім бұған жетпейтін шығар деп ойлаймын. Өйткені адам болғаннан кейін, саналы көкірек ояу адам болғаннан кейін жұмыс пен өмірді ажыратуың керексің. Өйткені қалай енді ол өмірде әртіс болу? Қалай ол? Сен өмірде анасың, әйелсің, жарсың, келінсің. Бәлкім ол да рөл шығар менің ойымша. Бұлай енді жалпылама алатын болсақ, ол да рөл ғой енді. Келінің рөлін ойнау, жаңағыдай жақсы жардың рөлін, бірақ одан алшақтау болу керек деп ойлаймын. Не ғұрлым сен шынай болсаң, өмірде де сол ғұрлым сен сахнада да шынай боласың. Ал егер сен сол рөлдердің бірін ойнап, бірін шатастырып, сахнада да сен өзіңнің көрерменіңді алдайсың. Қай бүгін қай рөл еді деген сияқты. Сондықтан не ғұрлым шынайы болу керек. Шынайылыққа келгенде осы өнер адамдарын, өнердің өзін адалдық жоқ өнерде, өнерде тазалық жоқ деп айтып жатады. Айтылмай емес, айтылады. Ал сіздің жеке көзқарасыңыз қандай осыған? Менің жеке көзқарасым, мен айтар едім, ертең менің қызым Алиша өсіп, бой жетіп, мама, мен өнерге барам десе, мен қарсы болмас едім. Өйткені көбісі айтады, мені мысал солай жіберді өнерге, бармайсың да бармайсың деп. Жоқ, мен барам дедім, өйткені менің атам әртіс болды, атамның жолы қиын болды шыны керек. Мүмкін жетем дегеніне жетпей қалды ма, аяқтан шалу деген көп нәрсе болды. Оны менің мамам көрді кішкентай бала болып. Ол оның көкірігінде сондай қалыптасып қойған. Өнер деген ол достығы жоға, өзі сондай қатыгез жұмыс. Сондықтан қыз баланың сол өнерге баруы дұрыс емес деп мен жіберген жоқ. Ал менің жолым, Аллаға шүкір деймін, жеңіл болып келе жатыр. Шынымен неге екенін білмеймін. Бәлкім мен жаңағыдай керемет танымал емес шығармын, бәлкім мен миллионер емес шығармын, бірақ өнерге келгеннен бері қазіргі күнге дейін 8 жыл театрда, одан кейін 13 жыл оқығаным бар, менің өмірімде жаман адам кездескен жоқ. Мені бір қаралайтын, мені көре алмайтын ондай болған жоқ шынымен. Кәкір шүкірлер болады өмірде, бірақ енді ол соншалықты
жалпылама өнерді ластайтын нәрсеміз деп ойлаймын. Сондықтан маған жақсы. Ал әртіс үшін ең жаманы не? Әртіс үшін ең жаманы көрерменсіз қалу шығар. Ал ең жақсысы? Ең жақсысы ол керек екеніңді білу. Керек екеніңді әртіске білмеймін, мен енді қазіргі менің жасымдағы ойым сол шығар, енді мен ойланбай айтып отырмын. Ойыма не келді, бірінші соны айтып отырмын. Мен ойлаймын, әртіс адамға керек екенін білу, ол басты нәрсе деп ойлаймын. Егер сен театрда керек болсаң, егер сен кинода керек болсаң, жалпы өнерде керек болсаң, онда сенде талап та болады, бәрі болады, сенің жұмыс істеуге ынтаң да болады. Ал егер керек емес жаңағыдай, тұра тұрыңызшы, сіздің орныңыз сосын, ол адамды өшіреді, өртейді іштей. Қашан, қашан деген сияқты. Ал отбасыңыз жағынан осы театрда, өнер саласында жүргеніңізге, күйеуіңіз болсын, жақындарыңыз болсын, қазіргі күнде ешқандай қарсылық танытпай ма, бір сен осында кеш келесің, сен гастрольге 20 күн деп 15 күн деп кетесің деп айтпай ма осы сіздің үйде? Қалай? Отбасыда? Айтпайды. Айтпайды, өйткені мен отбасымды ақыл тоқтап қалы бері құрдым. Менің жолдасым көп оқыған сондай азамат, көкірек ояу жаңағыдай, бәрін түсінетін азамат. Біз оны үйленбес бұрын шешіп алғанбыз. Мен әртіспін. Мен барамын. Мен барамын. Я, ертеңгі күні ешқандай түсінбеушілік болмас үшін оны біз шешіп алғанбыз жағада тұрып. Я. Содан кейін Азат та келісті, мен де келістім. Одан кейін семьяда ең біріншіден адамдар сөйлесу керек, түсінісу керек бір-бірін, жан түсіну керек, сену керек. Сенім болған кезде ғана сен 20 күнге кетесің ба, 1 жылға кетесің ба, ол сен білесің, сенің күйің бар екен, сенің отбасың. Сол мен айта алам, біздің үйде, біздің шаңырақта сенім бар. Және біз бір-бірімізбен жиі сөйлесеміз сол жағынан. Сондықтан Азаттың да бәлкім бір жүрегінің артында бір кикілжіңдер жоқ, ол не істеп жүр, ол 20 күн бой деген сияқты. Өйткен ол бәрін біледі, мен не істеп жүрмін, кіммен жүрмін, қандай ортада жүрмін. Ал кино саласына келсек, бір сен үшін фильмі, басты рөлдерде Азамат Сатыбалды, қазір аты дауға қалып жүрген Айжан Байзақова болды сол рөлдерде. Жалпы өз рөліңіз өзіңізге ұнады ма? Өмірде сондай жағдай болса, сіз қандай шешім қабылдар едіңіз? Охо! Рөлім маған қатты ұнады. Өйткені ол фильм әлі жаңағыдай құрсақта болған кезде Азаматаға келіп өзі маған айтты. Осындай сценарий бар, Зарина. Оқышы, мен саған айтып берейін, бұл өмірде бар нәрсе, ол менің таныстарым деп. Жаңағыдай басынан аяғына дейін айтып берді сол оқиғаны. Шыны керек, енді ол мен ана, енді ана атанған кезім. Өзім жаңағыдай жүрегім орнына түспеген кез, мені бұл жағдай қатты сілкіндірді шыны керек. Мен сосын айттым, Азаматаға дедім, сіз қандай кино түсірмеңіз, қандай жанрда болмасын, мен түсем дедім аға. Сіз үшін, өйткені Азаматаға менің өнердегі партнерім, өмірдегі менің ақылгөй аға, менің оңымды солымды көрсетіп жүретін. Сондықтан мен сіздің артыңыздан отқа болса да, суға болса да батам дедім. Ал Айжан Байзақова жайында не айта аласыз? Мен ол қыз туралы не айта аламын? Біз енді жұмыс істедік, шамамен бір жарым ай көлемінде. Сол бір жарым айдың көлемінде мен Айжаннан еш жамандық көргенім жоқ, мысалы. Бәлкім ол сол, мен ойлаймын, Айжанның өзінің ақылдылығы ма деп жаңағыдай псевдоним дейміз ғой, өзіне жаңағыдай лақап ат, лақап бір жаңағыдай кейіпкер жасап алып, соның арқасында бәлкім ақша табудың да амалы ол, шыны керек. Ол да образ. Ол да образ, оны кез келген адам жасай алмайды, оны
біздің мысалы түсінетін адам түсінеді, түсінбейтін адам әрине оны жамандайды. Мен бірақ Айжанды жамандайтын адам қатарында емеспін. Маған шыны керек бәрібір. Айжан, жоқ, шын айтамын. Айжан не істесе де маған, мен оны жақсы адам ретінде білемін. Біз ой екеуміз жұмыс істедік, партнер болдық. Мен оны ешқашан жамандамаймын. Жақсы нәрсе айтамын Айжан туралы, өйткені жақсы нәрсесін көрдім. Ал жаман нәрсе жұртпен бірге жаңағыдай көпшілікпен бірге жамандық оған айта алмаймын. Осы біздің кино саласында ең көп айтылатын сын жасандылық. Иә. Осыны жою үшін не істеуіміз керек? Не істеу керек жалпы әртістер? Мен ойлаймын, жасандылықты жою үшін ең алдымен әртіс оқуға келердің алдында, абитуриент болып келердің алдында көзінің артында бір 10 оқыған кітап болу керек деп ойлаймын. Өйткені өкінішке орай қазіргі таңда жастардың бәрі бір болмайтын нәрсеге еліктеп келеді. Мен өнерге келем жаңағыдай, әртіс болғым келеді деген сияқты. Ал әлемдік драматургияны, әлемдік литератураны, жаңағыдай әдебиетті қарайтын болсақ, нені оқыдың десек, іштеген оқымаған, түсінесің бе? Ол адам қалай әртіс бола алады, айтыңызшы маған. Тіпті әртіс болмасын, режиссер болсын, тағысын тағы, сен қарапайым жерден 2 метр жоғары тұрып, дүйім жұртқа бір нәрсе көрсету үшін көзіңнің артында бір кем дегенде бір 50 кітап болу керек, сол көрерменнің артық оқыған. Сонда ғана сенің сол сахнада тұрып көрерменге бірдеңе, бір ақыл емес жаңағыдай, бір білмеймін, өзіңнің образыңнан бір нәрсе айтуға сенің жаңағыдай шамаң жетеді. Ал егер ол болмаса, кешіріп қойыңыз, жасандылық содан болады. Ол түсінбейді оның не екенін, қалай екенін, бірдеңеге еліктейді деп дауыс жасап алады. Ол ойлайды ғой жақсы деп, өйткені ол білмейді ғой ненің жақсы, ненің жаман екенін. Содан деп мен өзім ойлаймын. Сұхбатыңызға көп рахмет. Бүгін бізде қонақта болған Әуезов атындағы мемлекеттік драма театрдың актрисасы, кино актрисасы Зарина Кәрімен. Студияда болған мен Айгерім Таубай. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.